Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз қазақтың дастарханы, яғни ұлттық тағамдарымыз туралы айтатын боламыз. Тақырыбымызды бастамас бұрын сергіту сәтін орындап алайық. Яғни сіздерге парақ таратылып береді. Ол парақта түрлі жақсы қасиеттер жазылады. Сол қасиеттерді оқып, қай сыныптасыңызда сол қасиет көрінеді. Қандай сыныптасыңыз сондай жақсы қасиеті бар. Соны көрсетесіз, яғни сол сыныптасыңыздың қасына барып, құшақта бізге тілегіңізді білдіресіз. Солай біз бір-бірімізге жақсы көңіл-күй сыйлайтын боламыз. Ендігі кезекте тақырыбымызды бастайық, яғни біз қазақтың дастарханы жайында, дәм татқызу жайында бейнематериал көріп, тамашалап, қосымша ақпараттармен таныс болайық. Дәм таттыру. Қазақтар асты дәм деп атайды. Халық арасында біреуді еске алғанда дәмдес болып едік, үйінен дәм татып едік деп ренжігенде, өкпелегенде дәм тұзым атсын, дәм тұзыма салдым дейді. Бұл сөздердің ұлт тұрмысы мен өмір жолында, таным түсінігінде, наным сенімінде өзіндік дара орны бар. Өйткені әр қазақ өздерінің жақын жуығы мен ілік жекжаттарына ғана емес, ел сыйлаған белгілі құрметті азаматтарға, қадірлі ақсақалдарға, ата-әжелерге өз үйінен арнайы дәм татқызуды үлкен мұрат, адамдық парыз деп санаған. Және ол жолдан күні бүгінге дейін тайған жоқ. Тек таныстар емес, кез келген жолаушыға, бейтаныс кісіге де дәм татқызбай жібермеген. Себебі ұлт ұғымында дәмде, аста, тамақта кие, қадір қасиет, ырыс береке, тірлік бар деген терең түсінік тым ертеден қалыптасқан. Дәм таттырудың қоғамдық, әлеуметтік, елдік істерде қызметі өте зор болған. Ең алдымен әдейі шақырып, дастарханнан дәм татқызу ата салт, қазақи тәртіп, әрі жол жоралғы әдеп. Екіншіден, ол сыйлаудың, аса құрметтеудің, жақсы көңілдің айғағы. Үшіншіден, қай жерде де, қандай күнде де сыйласып, қорған, қамқор, тілектес бола жүрудің кілті. Дәмдес болған адамдар бір-біріне ел дәстүрі бойынша қиянат жасамайды. Жоғалғанын іздеседі, табысына қуанады. Қуаныш қайғысына да ортақ болады. Бұл ғасырлар бойы санаға сіңген салиқалы салт, бұлжымас әдет. Демек, дәм татқызу, дәм тату, таза адамгершілік, достық, бірлік белгісі және куәсі. Бұл жақсы үрдіс халықпен бірге жасайды. Жақсы бейнематериалды тамашаладық. Дәм татқызу жайында біраз ақпарат ала алдық деген ойдамын. Жалпы өзімізде де күнделікті тұрмыста да бар деген бар, яғни өзімізге қонаққа келген жаңағындай немесе үйге кіріп шыққан адамдарға нан ауысты, дәм ауысты деген сөздер айтылады. Ендігі кезекте ережелерді қайталап, бүгінгі тақырыпқа назар аударайық. Жалпы біз үстеуді өтіп жатырмыз. Енді мекен үстеу, мезгіл үстеу, себеп, қимыл, мөлшер, күшейткіш, мақсат үстеу болып бөлінеді. Мекен үстеу қимылдың болу орны мен бағытын білдіріп, қандай, қалай деген сұрақтарға жауап береді. Мезгіл үстеу қимылдың мезгілін білдіреді. Қашан, қашаннан бері деген сұрақтарға жауап береді. Себеп үстеу қимылдың болу себебін, салдарын білдіріп, неге, не себепті деген сұрақтарға жауап береді. Қимыл үстеу қимылдың жүзеге асу амалын білдіріп, қалай, қайтып, қалай деген сұрақтарға жауап береді. Мөлшер үстеу қимылдың мөлшерін, көлемін білдіреді. Қанша, қаншама, қаншалық деген сұрақтарға жауап береді. Күшейткіш үстеу қимылдың сапасын тым күшейтіп, немесе солғындату арқылы айтса, ол күшейткіш үстеу болады. Яғни қалай, қандай деген сұрақтарға жауап береді. Және бүгінгі өтетін мақсат үстеуіміз қимылдың болу мақсатын білдіреді.
Яғни мақсат үстеу қимыл іс-әрекеттің болу мақсатын білдіреді. Бұл мақсат үстеулерге жататын сөздер көп емес, олар әдейі, жорта, қасақана, әдейілеп деген сөздерді жатқызады екенбіз. Жалпы ендігі кезекте мәтінді оқып, сол бойынша талдау жұмыстарын жүргізейік. Дәм татыру деген мәтінді оқимыз. Сәйкесінше екі сұраққа жауап беретін боламыз. Дәм татырудың қандай мәні, маңызы бар? Жаңа бейне материалда да көрдік, қандай маңызы бар екендігін өз ойымызды айтып талдаймыз. Ғасырлар бойы санаға сіңген салт дегенді қалай түсінеміз? Яғни біздің санамызда қалыптасқан салт дәстүрлеріміз, әдет ғұрыптарымыз қандай? Оны қалай түсінеміз? Жақсы, келесі бірінші тапсырмаға назар аударайық. Бірінші тапсырма бізде жаңағы мәтін бойынша талдау жұмыстарын жалғастырамыз. Мәтінді оқыдық, мәтінге бөлек тақырып қоямыз. Яғни бізде дәм татыру мәтіні басқалай қандай атау беретін едіңіз? Және үшіншісі, қазақтың дастарханы жайлы, дәм тартыру жайлы өз ойыңызды айтып талдайтын боламыз. Бірінші тапсырмаға берілетін балл 3 балл. Жақсы. Екінші тапсырма бізде осы мәтінде аталған тақырыптар бар. Және бейне материалда көрген ақпараттар бар. Енді мәтіндегі ақпараттарды негізге ала отырып, мақсат үстеулермен 3 сөйлем құрастырамыз. Екіншісі, мәтіндердегі негізгі ойды білдіретін мақал мәтелдерді тауып жазамыз. Үшіншісі, қазақтың дастархан тақырыбында өз ойымызды Попс формуласы арқылы жазамыз. Яғни бұл ABC деген сынды деңгейлік тапсырма болып келеді. Болған біз 4 балл қоятын боламыз. Яғни мақсат үстеу 3 сөйлем құрастырамыз. Одан кейін негізгі ойды білдіретін мақал мәтелдерді тауып жазамыз. Және де Попс формуласы арқылы дәм тартыру, қазақтың дастарханы жайында өз ойымызды жазамыз. Попс формуласы дегенде ең бірінші кезекте өзіміздің ойымызды, одан кейін себебін, дәлелін және де қорытынды жазатын боламыз. Үшінші тапсырмаға кезек беретін болсақ, бұл жағдаяттық тапсырма. Бұл жағдайда сіз қалай шешетін едіңіз? Үйде үлкендер жоқта, аяқ астынан алыстан қонақтар келді делік. Қонақтарды қалай қарсы алып, қалай күтесіңдер? Яғни әркім өз ойын айтып жеткізетін болады. Бұл 3 балдық тапсырма. Келесі кезекте үй тапсырмасын жазып алайық. Дастарханда берілетін бата түрлерін жазып, жаттап келеміз. Бір батаны жаттап, қалған 2 батаны, немесе 3 батаны дәптерімізге жазып келеміз. Және де батаның маңызын, батаның өз ойымызды жазамыз. Үй тапсырмасы түсінікті болса, назарларыңызға рахмет.